Хей, барлықтарыңа сәлем, достар, сендерге мен Ердос Қаз арнасы және мен бүгінгі арнама иә. Ерсак шығып қойдым ба? Короче, менің арнама тіркеліп, бірінші лайк басып отырыңдар. Яғни білесіздер, мен бір ай бұрын, 2 ай бұрын аралдар әлемін түсірген, короче, осыны енді жалғастыратын боламыз. Құрытпай арнаға тіркеліп, комментарий жазып отыр, лайкты баса салшы, аяйсың ба, тегін тұр ғой деп айтқым келіп отыр. Жаңа жылдармен кеттік, бастаймыз. Ал так, біз алдыңғы бөлімдерде осы аралға барып, осы жерде тұрғанбыз, өйткені мына жақта кровать бар болған екен. И басқа осы жерді жаңадан аралдар қосылып, тең бүкіліне барып қойдым, дым жоқ. О, жай жүрейік, жай жүрейік. Опу, мынаны қараңдар, осы аралға да бару керек негізінде. Айтпақшы, білесіңдер, маған кирка жасау керек, өйткені сендерге алдыңғы бөлімдерде біз не істегенбіз? Ей, жынды, мынау жынды болып қалып. Короче, қалай айтсам болады, изумрудный арал тауып алғанбыз, соны қазып алып, тез тез. Бірақ бұл ойында изумруд керек жоқ қой, өйткені мынау басқа Майнкрафт басқаша болғаннан кейін, көрдіңдер ме, қазіргі Майнкрафтта сияқты емес. Вот, көрдіңдер ғой. Так, мынаны қараңдар, достар, мен қазір барғым келіп отқан сундукта ештеңе жоқ, өйткені бүкіл аралдарға барған кезде оларда бонус болады, яғни сундук болады. Сундуктың ішін ашып қалсақ, короче, ішінде бір подарка болады ғой. А, достар, айтайын, короче, сендер мына жаққа лайк бассаңдаршы, иә, елканың астына біреу подарок тастап кетеді, біреу Санта Клаус деген ғой. Сенесіңдер ма? Давай, лайк басып кетіңдер. Айбай, так, бұларды біз қазбасақ, кітапқа айналып кетеді ғой да. Ол не? А, да, железо. Кеттік, ал. Так, осы видео көп шықпай кетті. Және жаңа жылдармен ары кетсе, бұл сағатты білмеймін нешеде шығып жатқанын, бірақ саған сендер нешеде көріп отырсыңдар, комментарий жазып кетіңдер. Өте тез тез 700 подписчикке жетіп кетейік, әйтпесе болмай кетті мына жүрісіміз ше. Өздерің де мойындап жатсыңдар ғой, иә, болмай кетті, болмай кетті деп, иә, ойнай алмайды. Так, мына жаққа бүйтіп қойып алсақ, вот, нормально да? Әлі вот, ей, жылып жатыр мынау, көп кетіп жатыр, короче. Қара, оппо, әдемі болды, әдемі болды. О, как раз кирка, нан, пан, сан. Тез тез алып алайық бұның бәрін. Осы, короче, шынайы Майнкрафттан ойын көп десеңіздер, яғни оқиға, анау мынау сервис, өздерінің ойларыңды комментарий жазып кетіңдер, сонымен түсіретін боламын, иә. Алдыңғы видеодағы комментарий мынау, мынау осылар ғой, сендер де осылар шығасыңдар. Енді қазір мен енді оны комментарийларын көрмей жаттым, монтажбен шығарамын қазір мен. Енді сендер де келесі комментарияны шықсаңдар, келесі видеоға шығады десем де болады, 100% шығады, короче. Енді видеоларды бір аптасына 2 рет па түсіріп тұру керек маған, әйтпесе болмай кетті. Өзім не істеп жатырмын әлі жүрмін. Ана губка Бобқа барамыз, қараңдар, губка Боб, ана сап сары губка, губка Боб деп жүрмін, бірақ губка губкадан жасалған ғой. Мына губка қызық болып тұр ше, просто. Әлде анау мына қараңдар, аппақ мына қойларға барамыз, мынау жақындау сияқты просто. Так, о, қалайсыңдар, қойлар? Опа, ей, қалайсыңдар, қой? Ей, тоқтан, ауру керек, керек қой. Так, көрейік. Ей, кешір, кешір, кешір. Вот, достар, бізде көп тамақ бар екен осы үлкен жақта. Так, мынау бір шертішке бере саламын. Так, мына шертті қай, мына шертті жейік. Достар, қараңдар, бізде қазір осынша подписчик, иә, жаттап алыңдар. Қазір мына жақта сурет шығады, и осынша подписчиктен қазір мен видео саламын, осы подписчик болады, сонша подписчик, короче, қанша подписчик болады, қанша осы видеодан қанша подписчик қосылатынын көріп көрейік, короче. Опа, мен ең рекорд жасағаным бір 40 подписчиктен ба, 60 подписчикке 9 сағаттың ішінде жетіп қалған бар болған. Бір күнде 100 емес, 20 ма, 30 ба подписчик қосқан ба десек болады ғой. Мә, мына жақта достар, мен сіздерге бірдеңе айтпақпын, өз әңгімемді айтайын. Так, достар, келесіде біз осы жерге, мына жерге барайық та. Айтпақшы, бізге не керек қой? Короче, осы ағашты добывать, қолмен добывать ете берейік. Осы добывать еткенде сендер жалығып кететін шығарсыңдар, ә? Екі икспен көрсеңізші, әлі видео ұстап қоя салайын. Вот, достар, біз 5 мынандай тас болды дегенде вообще добывать етіп болдық. Короче, енді осыларды пок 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 етіп айналдырып тастаймыз да. 29 блок жетпейтін сияқты да, сөйтіп мына жерлерді қазып алайық. Болды. Алып тастаймын. Так, осылай қазып алсақ болды емес па негізі, да? Давай, кеттік. Бір жерлерді не істеп тастайық, грязьдарды. Хоп, хоп, хоп. Достар, паркур түсірейін ба? Қандай айтып кетіңдер? Мысалы, мен сіздерге бір қазір ұсыныс айтамын, соны комментарий жазып кетіңдер ғой ма. Сообществоға да жариялайтын боламын. Майнкрафттан оқиға немесе серия болып түсіретін, немесе қалай айтсам болады, паркур, яғни Майнкрафттан паркур түсіретін боламын. Соны комментарийға жазып кетіңдер, қайсысын түсірейін деген сияқты ғой. Завтра келесі видеоға сендер жазсаңдар, любой нәрсе жазсаңдар, короче, сенің комментарийлерің шығады ғой, сендердің аттарыңды айтып беремін ғой. Так, е, вот бізде тағы мына уже блоктың жартысын құрып тастадым. Уже блок беретін, бермейтін шығар, иә, дұрыс айттым, шығар дейін деген. О, блок вообще бермейді бізге. Керемет, керемет. Жердің бәрін қазып тастады осылай. Ой, осымен видеоны аяқтаймын ау. Осымен видео аяқталды. Видеоны лайктан басып, комментарий жазып кетіңдер. Ал видеомызды аяқтаймыз. Жаңа жылдарың